Саламатсыздар ма YouTube каналының көрермендері. Бүгін сіздермен сүзбелі қимақ жасайтын боламыз. Видеоның соңына дейін көріп, лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркеліп отырыңыздар. Қимақтың өте түрлері көп. Бүгін біз сүзбелі қимақ жасағалы жатырмыз. Балалардың өте сүйкімді тағамы. Қаймақпен, тосаппен ұсынғалы жатырмын. Сонымен бізге керегі сүзбе, шекер, жұмыртқа, тұз. Осыларды жақсылап араластырып аламыз. Араластырып болғаннан кейін үстіне ұнды қосатын боламыз. Ең бастысы бұл жерде сүзбенің құрғақ болғаны. Егер сүзбеңіз құрғақ болмаса, онда оны суын сырқып алуыңыз керек бірінші. Содан кейін барып шекерменен жұмыртқаны салып, осылай жақсылап бір келпі етіп араластырып қатын боламыз. Қолымызбен негізі өте таңғы асқа таптырмайтын дәм болады. Өте жылдам орындалады. Таңертең тұрып істеулеріңізге болады. Осылай жақсылап араластырамыз. Сосын майда бөлшектерге бөлетін боламыз. Сөйтіп формасын келтіріп, майда бөлшектерге бөлеміз. Шағын-шағын бөлшекке ұнға ұнатып отырамыз. Ретке келтіріп алғаннан кейін бір ыдыспенен, мысалға осындай ыдыспенен жан жағын дөңгелек етіп алуға болады. Бір келкі әдемі көрінетін болады. Осылай барлығын бір келкі етіп алдыменен қойып аламыз. Өте жылдан піседі. Сосын табаға кішкене май құйып қуырып алатын боламыз. Менің осы массамнан 13 топ қимақ шықты. Енді табаға шамалап май құямыз. Өте қатты көп еремейміз. Орташа отта пісіріп алатын боламыз. Екі минуттай уақыт кетті. Міне бір жағы уже пісіп қалды. Жәймен деп аударатын боламыз. Пісіңкіреп қалыпты мына жері. Бір екі минуттан екі жағын бетін жабудың керегі жоқ. Өзде сол майға орташа отта бір қалыпта пісетін болады. Міне екі жағы да пісті, жаймен деп аламыз. Бізде бір-екі құймақ қалып тұр, оны да соңын сол майға пісіріп алатын боламыз. Міне екі түйірінде салдық. Сонымен бар жоғы маған 5-6 минут қана кетті қуыруға. Шай қойып істесеңіз, шайыңызбен бірге дайын болады. Ыстықтай да, салқындай да жеберуге болады. Ыстықтай өте керемет болады бұл. Міне бәрі дайын болды. Міне біздің құймақтарымыз дайын болды. Сіздермен бірге болған Лейла. Видеоның соңына дейін көрсеңіз, лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркеліп отырыңыздар. Не арасы, құймақпен де, тосаппен де, бұл жерде өрік тосабы, қаласаңыз
Тосаппен жесеңіз, қаласаңыз, қаймақпен жесеңіз болады.